Қыпшақ және жасөспірімдер театрының сахнасындағы біз көрген Ләйлі Мәжнүн Шығыстың шайыры Низамидің нұсқасымен сахналанды. Сондықтан болса керек қойылымның өн бойынан шығыс үлгісіне тән нәзіктік есіп тұрды. Спектакльдің атмосферасын ортаға қойылған құмаша түскендей, ал көрермендерге шөл даланы сезіндіретін құмға орнатылған Ләйлі Мәжнүннің бейнесіндегі қос қоршақ ерекше әсер сыйлапты. Қуыршақ театрының өз стилінен алыстамаған байқауға болады. Себебі қойылымның алдында Ләйлі Мәжнүннің образдарын қуыршақ бейнесінде жасап арнайы көрсетілген. Бұл бізге ерекше әсер сыйлады. Қоюшы режиссердің драмаға заманауи әр беруге тырысқаны байқалады. Бұл ретте шығармашыл топ қазіргі хит әндерді ұтымды пайдаланған әуезді ән махаббатты дәріптейтін спектакльмен әдемі үйлесім тауып жүректің қылын шертеді. Қойылым барысында біз күтпеген режиссерлық шешімдер орын алды. Менің ерекшелігім, мен екеуіне бостандық сыйладым. Мен екеуінде тірі қалдырдым, екеуіне өмір сыйладым. Неге? Себебі Ләйлі Мәжнүн дүниеден өткенімен олардың махаббаты өлген жоқ. Солардың махаббат арқылы біз әлі күнге дамып келе жатырмыз. Махаббат бар жерде мейірім бар, ал мейірім әлемді құтқарады. Қойылымның көздегені бүгінде құны жоғала бастаған мейіріммен шапағатты дәріптеу, махаббат арқылы кез келген кедергіні жеңуге болатынын көрсету. Айта кетейік, Ләйлі Мәжнүн премьерасы маусым айының 20-сына дейін сахналанады. Жанерке Құмар, Дастан Әбдіп, Нұргелді Сәдуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.